Өңір жаңалықтарында ойсақ, Түркістанда Өмірзақ Шөкеевтің төрағалымен лездемелік мәжіліс өтті. Онда Мақтарал ауданындағы төтенше жағдайдың салдарын жою жұмыстарының барысы талқыланды. Бүгінде жаңадан іргесі қаланған ықшам ауданда тәулік бойы құрылыс жұмыстары жүруде. Құрылыс алаңына 600-ге жуық жұмысшылар тартылған. Оның жартысынан астамы Жетісай мен Мақтарал ауданының тұрғындары. Ауданда су алған үйлердің мал басы мен егістік алқаптарының құжаттары жинақталып, сараптама жүргізіліп жатыр. Зардап шеккен үйлерді бағалау жұмыстары арнайы құрылған комиссия анықтайды. Мақтарал халқына еліміздің түкпір-түкпірінен азық-түлік, тұрмысқа қажетті материалдық заттар жіберілді. Бүгінде Нұр-Сұлтан, Алматы, Шымкент, Қызылорда, Павлодар, Атырау, Жамбыл, Шығыс Қазақстан облыстарынан қайырымдылық көмек келген. Облыстық штаб қоймасына 408 тоннадан астам гуманитарлық көмек жиналды. Одан бөлек тұрғындар тарапынан қысқа толқынды пеш, өтек теледидар, тоңазытқыш, кір жуыш машиналарына тапсырыстар көптеп түсуде.